Алматы электр станциялары жылу маусымына 68% дайын. Мегаполистегі энергия кешендеріне жүргізіліп жатқан жөндеу жұмыстармен танысқан сала мамандары осындай баға берді. 2023 жылға инвестициялық бағдарлама шеңберінде жылу энергиясына 2,8 миллиард тенге бекітілді. Ал Алматы электр станциялары компаниясының күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстарына барлығы 10 миллиард тенге бөлінді. Жоспар бойынша қаладағы жабдықтардың 70 бірлігін және 2 жылу магистралін жөндеу қарастырылған. Қазіргі уақытта құрылғылардың 68% жұмысқа дайын. Это в целом на предприятиях. Бұл қаражат жалпы Алматы электр станциялары акционерлік қоғамына кіретін кәсіпорындарға қатысты. Атап айтқанда, екінші жылу электро орталығына 6 миллиард теңге бөлінді. Бүгінде оның шамамен 3 миллиард теңгесі игерілді. Алматы электр станциялары мегаполисті 51,4%-ке электр энергиясымен және 70%-ке жылумен қамтамасыз етеді. Жөндеу жұмыстарының аяқталуы 1 қарашаға жоспарланып отыр. Бүгінгі күнге 5 қазандық қондырғы бойынша жөндеу жұмыстары толығымен аяқталды. Және де 4 турбоагрегат бойынша жөндеу жұмыстары аяқталды. Энергосистема біздің толығымен білікті мамандармен қамтылған. Жөндеу жұмыстарына барлық керекті жабдықтар сатып алынып, жөндеу жұмыстары бекітілген кесте бойынша жүргізіліп жатыр. Алматы электр станциялары компаниясы бойынша бүгінде құрылғылардың тозуы 74%. Жөндеу жұмыстарының арқасында жабдықтар тағы 5 жылға дейін қызмет ете алады.